Сәлем, достар! Біз паркте жүрміз, саябақта жүрміз. Қыздар ойнап жатыр осы жерде. Алматыдамыз әлі. Сіздерге көрсетеміз. Қыздар, біздің қыздар ойнап. Кішкене саусағын түсірме. Мына паркте мындай екен, қар сияқты бір нәрселер түсіп жауып тұрады ша. Жердің бәріне қараңыздар, мынаның бәрі сондай аппақ аппақ қар сияқты. Мами, мам, велосипед айдайын ба? Велосипед айдау. Қара. Айлин, сен не істеп тұрсың? Мами. Айлин. О, анау сен маған секіретін барам дейді. Жүр, барамыз ғой. Мама. Ана екеуміз секіріп ойнап. Секір ал, давай. Папаган, папаға айтшы, папаның қолын жеткізеді. Саусағын сорма, Кішуен. Давай. Кән, асылшы. Иә, мына жақта Айлин асылып жатыр. Мына жақта Кәшөнай турникке асылып жатыр. Кән, давай, Кәшөн. Мам, анау Айлин асылып жатыр, ана Кәшөнай асылып жатыр. А, ана Кәшөнайдың асылғаны. А, Мам, анау маған болады, анау маған болмайды. Иә. Иә, мам. Бір нәрселер жауып. Мындай Мама. нәрселер. А, қараңыздар. Ау, мына көрдіңіздер ме? Сіздерге көрініп жатыр ма? Қар сияқты бір нәрселер түсіп тұрады. Талдардікі ма? Білмеймін, түсінбедім. Мына жерді қараңыздар, бәрі аппақ аппақ. Асыға жоқ. Мынау анандай ерекше парк екен. Қар жауып тұратын деймін да. Қараңыздар. Ұсташы, Айша. Ұсташы. Давай, ұстаса. Көрдіңіздер ме? Әне. Ой, ұшып кетті. Қараңыздар, Айша не қылайын деп жатыр. Тек осындай жауып тұрады екен мына қар, мына паркте ше, қар сияқты болып. Ұшып. Мына қараңыздар, мына көріп жатсыздар ма? Тек сөйтіп жауып тұр. Мына аспаннан талдан түсе ма, білмеймін ше. Қараңыздар, көріне ма? Көріне. Яғни қар жауып тұр деймін да. Жазда қар жауып тұратын парк екен сондай. Айлин отыр. Бар, не қылсаңдаршы, қыздар? Жаңағы отырып келсеңдерші. Ой, мам. Ойбай, мына қараңыздар, мыналардың ұшып жатқаны. Кәдімгі қар. Иә. Өкпелеп отыр мына жерде. Қазір жылайын деп отыр. Айлин, жүр, кеттік, қызым. Не, басың салбырап қалды? Видеоға, иә. Түсіп жатыр, қараңыздар, мына қар сияқты ше. Бір нәрселер қар жауып жатыр өшін деймін да. Мына кәусардың жіберіп жатсаңыздар. Кәше, не жауып жатыр? Не мына жауып жатқандар? Жапыр. Жаңбыр? Мына қараңыздар, мына қараңыздар. Ой. Қар жауып тұр. Қар жауып тұр десек қалай болады екен? Айлин әлі өкпелеп отыр, достар, не істейміз? Кәдімгі қар сияқты. Аппақ, жердің бәрі аппақ болып жатыр уже. Мына қыздар ойнап жатыр. Мыналардың бәрі аппақ, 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 жапалақтап болып жатыр. Айша, Айшаны істеп жатқан қараңыздар, достар. Қыздар мына жерде ойнап жатыр. Кайса дайым отыр, жатыр. Мына жақта Кәшөнай отыр. Ал біз үйге қайттық. Біздің каналға тіркеліп кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.